кейбір адамдарды көріп таңғаласыз белсенді өмірге құлшынысы сондай керемет көңіл күйлері әрдайым жоғары стресстік жағдайларда шыдамды табанды қандай өмірдің қиыншылық жағдайлары болмасын оған төзімді келеді егер сізде осындай болғыңыз келсе онда пайғамбарымыз алейхи алу уасаламның мына хадисіне назар аударыңыз пайғамбарымыз былай деп айтады егер адам баласы түндей ұйықтаса оның арқасына шайтан келіп үш түйін, түйін түйіп кетеді Егер де адам ұйқысынан түнде оянса сосын алла тағаланы еске алса яғни субханалла ма альхамдулилля ма алланы еске алатын сөздерді айтатын болса сол үш түйіннің біреусі шешіледі кейін орнынан тұрып барып дәрет алатын болса онда оның екінші түйіні шешіледі ал намаз оқыса онда үшінші түйін толықтай шешіліп сол сәттен бастап адам белсенді және тоиба нәпс дегені керемет жан дүниесі тазарып көңіл күйі көтеріліп өмірге құлшынысы артып осындай күйде болатындығын пайғамбарымыз айтқан еді енді пайғамбарымыздың бұл хадисінен шығатын түйін таң яғни таңертеңгісін күн шықпастан алдын ояну осы хадисті айтылған жағдайды ғалымдар зерттеді не үшін адам күн шықпастан алдын оянса көңіл күйі жақсы болады белсенді болатындығын зерттеген уақытта шынымен де біздің көңіл күйімізге жауап беретін дофамин есімді гармонның бар екендігін ғылыми дәлелдеді ол дафамин адам ұйықтаған кезде көбейетіндігі сондай ақ ең қатты көбейетін кезі түннің ең соңғы бөлігі таң ататын сәтте егер адам әрине ояу болса өте қатты дәрежеде көбейеді екен мінекей осындай ашқан ғалымдардың ғылыми жаңалықтары батыс дәрігерлері осы жаңалықты қолданып депрессияның ең төменгі дәрежесіне түсіп кеткен адамның өзіне басқа ешқандай дәрі дәрмекті қолданбастан сен күн шықпастан алдын оян егер де ұйқың келетін болса онда таза ауаға далаға шығып кет және осы тәсілді бірнеше күндер қолдан деп қаншама депрессиядан адамдардың жазылуына себепкер болды мінекий бұны пайғамбарымыз бізге 14 ғасыр бұрын айтып кеткен еді сонымен шығатын түйін таң атпастан алдын күн шықпастан алдын таңертең ерте оянып алла тағала үшін намаз оқып ең болмағанда ерте тұруды әдетке айналдыратын болсақ онда осы хадистегі айтылғандай көңіл күйіміз әрдайым жоғары өмірге құлшынысымыз керемет сондай белсенді күйде күндеріміз өткізетін боламыз Аллах тағаланың елшісінің сөзі де өзі де хақ